Халық алдында барлығын алдын ала бұрыннан көрсеттік па, и дальше көрсете береміз. Біз соған дайындалған адамдармыз. Және де мен саған, бауырым, бір керемет сөзбен айтайыншы: сүрінгенмен бүлінген сөз өтпе, сен де тұрсың, мен де тұрмын кезекте дейді. Сол себептен асылы олай асылық сөйлеудің қажеті жоқ. Болашақта не боларын білмейсің. Мен саған жамандық тілемеймін, бауырым, еркекше, бірақ үйт дәл осы сөйлеген адам, мынау тіл деген бар ғой, жау бізге, ертең айналдырып өзіңе алып келіп қоймасын. Сол себептен артық екінші сорт деп, жарайды, мені кінәла, бірақ сыртта көріп отқан адамдар не ойлайды сен туралы? Қаншама қыздар бар, олар екінші сорт па сонда? Сен қазір менің аузымнан не сөз шығарып алғың келіп тұр? Сен бойдақ қыз, мен бойдақ қыз сұрадым ба? Мен танысып отырмын, мен талаптарымды айттым ба? Танысып жүрмін и таныса беремін де. Не сұрап отырсыңдар Қыздар, сендер менен жігіттер, қинап? енді мен де осы туралы айта кетейін. Олай ойлау дұрыс емес деп ойлаймын. Оны ел көріп отыр, жұрт көріп отыр. Әркімнің өз арам ойы өз ішінде, әрине, бірақ олай бағалау, адамдарды олай сұрыптау, олай бөлу деген өте бір төмен нәрсе. Сондықтан, жігіттер, қыздар, барлығымыздың дәрежеміз бір деңгейдеміз. Ешкім ажырасамын деп үйленбейді екінші ретте, басқасы да, ол мүмкін емес нәрсе. Кім өзіне жақсылық тілемейді? Барлығы бір адаммен мәңгілік қол ұстасып, бірге қартайғысы келеді. Бірақ жігіттер осы жерге келіп бақытын іздеді. Екінші ретте неге бақытын іздемеске, таппасқа? Иә. Лайық деп санаймыз. Жай ғана, Балауса ханым, мен айтқым келіп тұрғаны, андайда жай ғана өздері ажырасқаннан кейін, бірақ та қызға қоятын талаптары өздеріне сай емес та. Мен просто соған жыным келеді ше. Нұрдәулеттің бағана өзінің сөзінде, Нұрдәулет келген кезде айтқан болатын: мен 18-дегі қызды қалаймын дейді. Бірақ өзі не істеді? Өзі бір рет ажырасып келді, бірақ осы жерге отырды. Бірақ та сөзі ісіне сай ма? Сай емес, Балауса ханым. Шерханда сондай әңгіме болып отыр. Ажырасқан қыздар келеді, оларды менсінбейді. Оған қыз керек та, оған жай ажыраспаған қыз керек болып тұр. Одан кейін ісіңе сөзің сай болсын. Мен соны айтқым келеді, Балауса ханым. Бірақ дегенмен, Бекзат, бұл жерде сәйкестік деген мәселені де ойлап, мен үйленіп, отбасын құрып, одан кейін ажырасып жатуы мүмкін, иә, немесе одан кейін біраз уақыттан кейін ажырасқан қыз жігіттермен үйленуі мүмкін. Бірақ осы төрт қыздың төртеуі де бәлкім сәйкестік шығар, нақты көңіліне қонбай жатқан шығар. Келесі келетін қыз дәл сондай тағы да ажырасқан болуы мүмкін, бірақ онымен әңгімесі жарасып кетуі мүмкін. Енді мен оның барлығын, барлығы бір Шерхан әдейі жасап отыр деп ойламаймын. Жоқ, Балауса ханым, енді айтып жатыр ғой. Кім, Елдар да сен досың ғой, дұрыс па? Елдар сен досың ғой, дұрыс па? Ернар? Иә. Иә. Елдар, Елдар. А, Елдар. Осы жерде Иә. үйленіп кеткен. Мысалы, сен соған не үшін айтпадың? Жоқ, қарашы. Жоқ, сен қарашы, сол досың ғой, нағып шырылдап осы жерде айтпадың өзіңнің пікіріңді. Сен оған Жігіттер, басқаша оны айту әрі қарай дұрыс па? өрбітудің қажеті жоқ Басқа деп жауап ойлаймын. берсеңші, өтініш. Ол әркім өз түсінігі дәл солай қалатын сияқты, менің ойымша. Ғалымжан, сөз сұрадыңыз ба? Иә, негізі жаңа айтқым келгені, жігіттерді кейде түсінбеймін да мен. Шерханға қарай айтылып жатыр да. Ол негізі Бекзат, мысалы, Бекзат алдыңғы сезон бір жылда бес үміткер келді, келмеді деп ойлаймын мен. 11 Ал үміткер. Шерханға бір айда бес үміткер келіп жатыр. Сондықтан Бекзат көреалмаушылықтан ба, түсінбеймін, кейбір жігіттер көреалмаушылықтан айтып отқан сияқты. Негізі ол әңгімені бұл жерде жігіттер айтпау керек, наоборот, жігіт жігітті түсінеді ғой. Бұл жерде қыздар айтса, другое дело да, ол түсінуге болатын еді. Сендер, жігіттер, түсіну керексіңдер. Сосын Нұрдәулеттің сөзіне полный қосыламын. Бекзат, сен ертең, мысалы, ажырасамын деп үйленбейсің, дұрыс па? Сол нәрсені кішкене аузыңа байқап сөйлеген дұрыс болады, бауырым, ше. Жарайды. Нұрсұлтан. Жоқ, мына жақта енді Бекзаттың айтқысы келіп жатқан нәрсені түсініп тұрған сияқтымын мен. Балауса ханым, сөзімен ісін сай келмейді деген сияқты. Алдында да көрдік қой, біз ортаға мына жақта біздің неміз болып, тақырыптарымыз болып жатқан кезде, ой, сендер мынандай жігіттер, кішкене сәл сабыр қылсақ. Мына жақта отқан кезде, біздің тақырып болған кезде, сендер мынандайсыңдар, сендер осындайсыңдар, қызға сөз тиіп кетеді деп осындай ақылын айтқан болатын да. Бірақ та өзіне келген кезде дәл осы жақта сөйлемей отты да, Балауса ханым. Сол тарапта Бекзат соны айтып жатыр деп ойлаймын мен, сөзімен ісі сай келмейді деп Енді болды. қараңыздаршы, Балауса ханым, сізден сұрайыншы, өтініш. Мен біреуге бірдеңе деп уәде бердім ба? Мен керемет кездесу жасап беремін, не болмаса мен айтып алып, соны жасамай қойсам мейлі екен. Мен енді сіздерге айтып жатырмын ғой барлығын. Енді сондай бір сәйкестіктер келіп қалып жатыр, ыңғайы келмей жатыр кейде үміткердің тарапынан. Оның барлығына енді білмеймін, әдейі жасалып жатқан дүние емес, бірақ сендер қайдан тауып алдыңдар менің сөзім мен ісім сәйкес келмейтінін, қаяқтан көрдіңдер? Бір бар ма бір мысал келтіретін нәрсе? Шерхан, мен Енді саған Шерхан, сіз оны ешкімге айтып дәлелдей алмайсыз. Бірде ұнауыңыз мүмкін, бірде ұнамауыңыз да мүмкін. Менің ойымша, тек қана алға қарай жүре беру керек, қарым қатынасты жасау керек, көру керек, сыйластық таныту керек. Бәлкім, осы жолы жолыңыз болып кетер. Шымылдықты ашсақ қалай? Бәлкім, иә, ашайық. Шымылдық ашылсын. Жанымды тербеші, I need you, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сенші. I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Болшы тек менімен. I love you, baby. Let me love you, baby. Шымылдық ашылды. Шерхан, әсеріңіз? Әсерім ерекше. Әсеріңіз ерекше. Ерекше, себебі бірінші рет өзімнен кішкентай, бойы кішкентай қызбен сөйлесейін деп тұрмын. А, солай ма? Иә. Тіпті. Иә, Аружан, сізге Шерхан қалай екен өмірде? Жоқ, в жизни более эфирден қарағанда сымбаттырақ, сымбатты, иә? Иә, сымбатты дейінші. Жақсы. Қандай күшті. Енді жаңа айтып жатсыз ғой, мә, мақтаса өзің біртүрлі болып қалады екенсің ғой. Негізі жаңа айтып жатсыз ғой, мен өте бір қызғаншақ адамдардың қатарынанмын. Негізі оны айттым ба, айтпадым ба, білмеймін. Сол себептен ондай көзқарасыңыз қалай қызғаншақ адамдарға? Қызғаншақ. Енді әрине өзім жақсы көретін адамым да. Мен более негізі андай удобная болғаным емес, бірақ мен барынша спокойнаямын да негізі. И білмеймін, бірақтан жігіт тарапынан қатты мен өзім ол нәрсеге допускать етпеймін. Қатты слишком қатты қызғанғанды мен ұната бермеймін реально. Ұната бермеймін дейді, Маған иә? Енді алдын ала айтып жатқаным ғой, жалпы мен негізі қызғаншақтығым бар деген сияқты. Саида сөз сұрап еді қайта қайта. Балауса ханым, мен Шерхан мырзадан сұрағым келіп тұр. Сізде уже опыт бар. Сіз мысалы келешекте қыздан, әйеліңізден не күтесіз? Что сізге қандай әйел керек, қандай қыз керек? Ожидание мен реальность болып қалмасын. Сізге де сондай сұрағым бар. Болашақта совместный өмірді қалай көріп тұрсыңыздар? Сіз, Негізі иә, яғни менің ойымша, ажырасу деген секілді қателік қайталанбас үшін сіз алдын ала қазір нені қалайсыз деп сұрап Сразу тұрсыз ғой. Қандай, не көресіз, қалай көресіз? Өте күшті сұрақ негізі. Ол осыған дейін ешкім қоймаған осы сұрақты ше. Жалпы мынандай нәрсе, ең бастысы мен үшін сенім керек. Сенім керек. Одан кейін сыйластық керек, одан кейін махаббат. Мен бірінші орынға сенім, сыйластық, махаббатты қояр едім. Себебі сенім болған жерде тыныштық бар, тыныштық болған жерде сыйластық бар, сыйластық бар жерде махаббат бар деп ойлаймын. Сол себептен мен үшін осындай. Иә. Сіз Аружан, алып қосарыңыз бар ма? Маған да сол сенім керек, бірінші сенім. Сенім болса, негізі екі жақтың да құлағы, жүрегі бәрі тыныш болады дейінші. Ары қарайғы уақытта білмеймін енді. Аузы күйген үрлеп ішеді дейді. Негізі екеуіңіздің де айтып отырғандарыңызға қарасам, жай сезімнің жетегінде кету дұрыс емес деген тұжырымға келген сияқтысыздар. Одан да, махаббаттан да ең бірінші тұру керек нәрселер бар деген ой түйген сияқтысыздар. Енді айтар дүниелеріңіз көп сияқты бір-бірлеріңізге, бәлкім сырласуға жіберейік сіздерді. Балауса ханым, кетпей жатып айтсам бола ма? Жібермейміз, сырласуға деп жатқан Айта сияқтысыз. салайыншы, Не болды? иә. Сырласуға бармай тұрып, осы жерде жаңа мен товарға теңеп жатыр ғой. Жарайды деп жатырмын да. Енді өздері бастады, Балауса ханым. Шынымен мені товарға теңеді. Осы аяулым шығарды сол сөзді. Если товар болса, жарайды, мен оригинал товармын, сен сияқты одноразовый товар емеспін. Бұны неге айтып отырмын? Айжан, былай жасайық, Шерханның уақытын алмайық. Мен Шерханға қатысты мына нәрсе айтайын деп жатыр деп Шерханға ойладым. қатысы бар, иә. Шерхан мен Аружанды біз қазір сырласуға шығарып шыға салсақ Иә, әрине, өздеріңізді, иә. иә? Біз барып. Әрине, рұқсат. Барып жақсылап әңгіме